Ал Қарағанды мемлекеттік университетінің қабырғасында оқитын студенттердің арасында сапта жүру және ән байқауы ұйымдастырылды. Онда жоғарғы оқу орнының әскери факультеті жанында оқитын жалпы 12 факультеттің 80 білімгері қатысты. Аталмыш шара Қазақстан қарулы күштерінің 25 жылдығына және 2-ші дүниежүзілік соғыстың аяқталғанына 72 жыл толуына орай өткізілді. Аймағымызда облыс әкімінің тапсырмасымен қорған сайлығы ұйымдастырылуда. Аталмыш шараға жоғарғы оқу орындарда атсалысуда. Евгений Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің ғылыми кеңесінің шешімімен 2001 жылдан бастап Жас Сұңқар әскери клубы ашылған. Мереке аясында болашақ сарбаздар сапта ән айтып, жекелей командалық бұйрықтарды да орындап, қарауылдық жасақтың шеберліктері де көпшілікке көрсетілді. Спортшылардың кермедегі шеберліктері де көрерменді тәнті қылды. Салтанатты рәсімге облыстық қорғаныс департаментінің өкілдері, ауған соғысының ардагерлері, университет басшылары қатысты. Жастарды отансүйгіштікке тәрбиелеу мақсатында ардагерлер мен әскерилер жасөспірімдерге өнегелі естеліктер айтып берді. Мерекелік шара қатарынан 9-шы рет өткізіліп, жылдағы дәстүрге айналған. Мұндай салтанатты рәсімдер студенттердің патриоттық рухын оятады дейді ұйымдастырушылар. Біздің бастапқы әскери дайындық мамандығында оқитын студенттер өздерінің саптық жаңағы дайындық пәні бойынша меңгерген барлық сапта жүру, жекелей жаңағы пәрмендерді орындау сияқты элементтерді көрсетіп, сонымен қатар жаңағы қарауылдық жасақ жаңағы көрсетілім көрсетті. Жастар еліміздің ертеңі, сол жастарды шыныққан шымыр, рухы мықты қылып тәрбиелеу міндет. Адам дене шынықтырумен айналысып, қимылы ширақ болса, санасы да сергек болады дейді университет ұстаздары. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.